Қазақ елі ұстап жатқан оразаларыңыз қабыл болсын. Айтқаныңыз келсін. Мақсат Мырза, алдымен жаттығуларды бастамас бұрын, ораза кезінде жаттығу жасау дұрыс па, соны анықтап алайық, иә? Әлбетте, ораза ұстаған кезде жаттығу жасау керек, жаттығу жасап жүрген кісілер болса жаттығуын тоқтатуға болмайды. Керісінше, ораза кезінде жаттығу жеңіл әрі оңай жүреді. Ал кейбір жандар мысалы да, оған дейін жаттығу жасамаған, бірақ дәл осы ораза айында жаттығу жасауға құлшынысы артты дейді, иә? Осы кезде жаттығу жасаған дұрыс па, денсаулыққа зақым келе ме? Егер де осы ораза айында жаттығуды бастайтын болса, ол кісілер жеңіл әрі оңай жаттығу түрінен бастаған дұрыс. Ал оларды енді өзіңіз көрсетіңіз ендеше. Иә, бүгін біз сіздерге жаттығу түрлерін көрсететін боламыз. Кеңседе болмаса үй жағдайында жасауға болады. Ол үшін бірінші біз денемізді жақсылап қыздырып алайық. Ал кеттік, қалай қыздыру керек? Ол үшін қолымызды белге қоямыз, сөйтіп басымызды төменге алдыға қараймыз 10 рет, иә? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тамаша, енді иығымызды, қолымызды иыққа қойып, алдыға 10 рет айналдырамыз. 1, 2, бұл қай бұлшық еттеріне арналған жаттығулар? Пайдасын да атап өтсеңіз. Бұл қазір біз жасайын деп жатқан жаттығуда жарақат алып қалмау үшін алдын ала денемізді, буындарымызды әбден жақсылап қыздырып алуымыз керекпіз. Енді шынтағымызды қыздырайық. Осылай қолымызды айналдырамыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Орныңыздан тұрыңыз, ерінбеңіздер. Тамаша, енді білекті осылай 10 рет айналдырамыз. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тамаша, енді аяғымыздың арасын барынша ашып, белімізді осылай айналдырамыз. 10 рет айналдырсақ жеткілікті. 1, 2, 3, 4, 5. Әдетте жаттығы жасып жатқан кезде, ораза айы болмаса да бұлай шөл қысады ғой. 6, 7, 8, 9, 10. Бұл жаттығылар жасап, шөлдеп қалмаймыз ба? 8, 9, 10. Жоқ, жаттығы жасаған кезде, белсенді түрде жасаудың қажет жоқ, қатты терлеудің қажет жоқ. Егер де біз қатты терлемейтін болсақ, шөл қыса қоймайды. Енді соңғы жаңағы буынды қыздырайық, дізе шапты дейді ғой осылай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, тамаша, енді келесі аяғымызды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Осымен денеміз жаттығу жасауға дайын. Алғашқы жаттығуымыз ең үлкен бұлшықеттен бастайық. Ол үшін отырып тұрамыз. Әдісі бірінші. Аяғымызды иық деңгейінде қоямыз, отыратын кезде жамбасты барынша артқа тартамыз, артқа тартып отырып бастаған кезде өкпеге демді толтырамыз, жоғарда тұрған кезде демді шығарамыз. Осылай 10 рет жасасақ, жеткілікті. Енді дұрыс тыныс алу маңызды ғой осы орайда. Кез келген жаттығуда тұншығып жасауға болмайды. Жүрекке қысым түсірмеу үшін дұрыс тыныс алу керекпіз. Күш салған кезде демді шығарамыз. Ал кеттік. Отырған кезде демді тартамыз. Тұрғанда демді шығарамыз. Осылай 10 рет жасасақ, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Егер басыңыз ауырса, бір денсаулыққа зиян келтіретін жандарға атап өтсеңіз, кімге болмайды бұл жаттығуды жасауға? Бұл жаттығуды тізесінде артроз болса, дізе буындары ауыратын адамдарға ғана жасауға болмайды. Егер де ешқандай дізе буында ауру болмаса, жасауға болады. Енді ары қарай келесі жаттығуға кірісейік. Келесі жаттығуымыз іштің жанымыздағы майды кетіруге арналған. Ол үшін қолымызды құлақтың жанына қоямыз, тізені жанға қарай көтереміз, шынтаққа қарай. 5 рет көтерсек жеткілікті. Бірінші 10 аяққа жасаймыз, сосын сол аяққа ауысамыз. 1, 2, 3, 4, 5. Тамаша, енді ауысамыз сол аяққа. 1, 2, 3. Тізені көтерген кезде демді шығарамыз. 4, 5. Тыныс алуды да ұмытпаймыз. Жаттығу арасында
міндетті түрде демалған жақсы. Иә, сонымен қатар енді бір диетолог маманның айтуы бойынша, күніне 1,5 2 литр су ішу керек дейді. Біздің аузымыз әдетте берік, ал ауыз ашқан кезде сол су мөлшерін, яғни 2 литрді қайта ішу керек дейді. Бұл қаншалықты дұрыс? Негізі біз денеміз 90% судан құралғандықтан, бізге суды көп мөлшерде ішкеніміз дұрыс. Ауыз бекітіп жүрген кезде, ауыз бекітіп жатқан кезде көбісі көп су ішіп қояды. Негізі 200 грамм жаңағы суды ішкен, бір стакан су жеткілікті. Ал кеттік, енді біздің соңғы жаттығуымыз қалған сияқты. Соңғы жаттығуымызды көрсетейік. Ол үшін біз осылай қолмен жай жүреміз. Кілемшеде жүріп бастаған кезде демді шығарамыз. Тұрған кезде демді тартып, жоғарыда қайталап демді шығарамыз. Демді тартамыз. Осы жерде демді шығарамыз, қайталап тұрған кезде жоғарда демді шығарамыз. Аса ауыртпалық түспейтін, бірақ пайдалы жаттығулар сияқты. Иә, бұл жерде бұл жаттығудың ерекшелігі бүкіл барлық жұмыс, бұлшықеттер жұмыс жасайды. Аяқтың ұшынан бастап басымызға дейін. Кеттік. Тамаша. Бірден ойландырып жібердіңіз, Мақсат мырза. Енді бұдан бөлек, жаттығудан бөлек, адамға күш қуат сыйлайтын, энергия сыйлайтын, ол қандай дүние? Жаттығудан бөлек, адамға күш қуат сыйлайтын, ол жаттығу ғана. Оразы айында тек жаттығу жасасаңыз, энергияға толы болып жүресіз дейді. Мақсат Байкинов фитнес жаттықтырушысы, оразаңыз қабыл болсын, денеңіз, денсаулығыңыз мықты болсын дейміз. Ал құрметті көрермен, мен кішкене ентігіп қалдым десе де, бізбен бірге жаттығу жасаған дұрыс болады, өзіңізге пайдалы.